Жылыту маусымында өрт санын азайту мақсатында төтенше жағдайлар департаменті мақсатты үгіт-насихат жұмыстарын жүргізе бастады. Шілде айында жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, атаулы профилактикалық жұмысқа мұқтаж халықтың әлеуметтік осал топтарының отбасылары тізімі жинақталды. 7000-нан астам отбасы есепке алынды. Первый этап. Өрт қауіпсіздігі айының бірінші кезеңінде профилактикалық жұмыстармен 100 000-нан астам азамат, оның ішінде департаменте есепте тұрған халықтың әлеуметтік осал топтарының барлық отбасы қамтылды. Халықтың әлеуметтік осал топтарының үйлерінде көміртегі тотығын ерте анықтайтын 1317 датчик орнатылып, 1000-нан астам жылыту пештердің мұржалары тазартылды. 2017 жылдан бастап 7173 көміртегі тотығы датчиктері орнатылды. Барған үйлерде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзудың 5316 жағдайы анықталды. Оның ішінде департамент қызметке 1000-нан астам бұзушылықтың алдын алды. Негізгі бұзушылықтар автономды жылыту жүйелерімен байланысты бұзушылықтар және электр желілері мен электр жабдықтарын пайдалануға байланысты бұзушылықтар. 2021-2022 жылдардағы жылыту кезеңінде өрттің негізгі себептері пештерді орнату және пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерінің бұзылуы. Ал биылғы жылыту маусымының басынан 43 өрт жағдайы тіркелді. Материалдық шығын 17 миллион теңгеге жуық. Вот безопасность людей на воде является важной задачей. Судағы адамдардың қауіпсіздігі төтенше жағдайлар департаментінің маңызды міндеті. Осыған байланысты біз облыстың су айдындарында адамдардың қаза болуына жол бермеу бойынша профилактикалық іс-шаралар жүргіземіз. Өз сөзін бастамас бұрын облыстың су айдындарында адам өлімі туралы статистика және бірқатар қайғылы жағдайларды жеткізгім келеді. Соңғы 3 жылда облыс су айдындарында 12 адам қаза тапты. Өлімнің себептері қайықта қауіпсіздік шараларын сақтамау және балық аулау кезінде жеке құтқару кеудеше пайдаланбау, сондай ақ алкогольді ішімдіктерді ішу болды. Облыс аумағында төмен температураның белгілеуіне байланысты су айдындарында мұз қата бастады. Көбінесе күзгі қысқы кезеңде бұл құбылыс балалар мен балық аулауды ұнататындарды қайғылы жағдайларына әкеледі. Суға батқандардың ең көп саны Астрахан ауданында тіркелді. Бұл өңірде 4 адам, Атбасар, Аршалы, Целиноград аудандарында 2 адам, Қорғалжын және Зеренді аудандарында 1 адам суға батып кеткен. Мұндай жағдайлардың алдын алу мақсатында өңірде қауіпсіздік шаралары жүргізіледі. Анна Рахымжан, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.